Жол бойында қалған жүргізушілерге ақтөбелік еріктілер көмектесіп жүр. Қар құрсауында қалып, немесе көлігістен шыққан жандар кезгілген уақытта бұл қайрымда заматтардың көмегіне жүгіне алады. Құтқарушылардың дәстүрлі эвакуаторлардан басты айырмашылығы қызметінде ешқандай ақы алмайды. Өңірдегі тілшіміз Мансұр Есқожин жалғастырады. Ақтөбелік жас кәсіпкер Асхат Тахауов еріктілер тобын осыдан 2 жыл бұрын құрған. Түн ішінде көлігі істен шығып, айдалада қонуы бұған себепкер бопты. Игі істі бірінші қасымдағы достарым қолдады дейді. Әлеуметтік желілерде байланыс нөмірін таратып, алғашқы өтініштерге шыққан соң еріктілер қатары артқан. Қазір бұл топтың тұрақты 20-ға тарта мүшесі бар. Бірінші кезекте қараңғы түсе және елді мекеннен тыс жерден жететін өтініштер қарастырылады. Зимой это более қыстың күнін түсетін өтініштерге біз аса көңіл бөлеміз. Көмек сұраған азаматтың қиын жағдайда екендігі белгілі. Себебі боран мен аязды күні кезгеген ағаттық адам өміріне қауіп төндіруі мүмкін. Сондықтан әбден дайын барлық қажетті құрал саймандармен жарақталған көліктер шығады. Кезекті өтініш қала маңынан түсті. Еріктілер тобының белсенді мүшесі Ренат Жандулин көлігі от алмай қалған азаматқа көмекке асығуда. Қыстың күні мұндай мәселе жиі кездеседі. Бастысы көмекке жеткен автокөлік сақадай сай болуы керек. Кілт құралмен қатар әрдайым жылы кейін бірек үкірекпен шағын газ пешін алып жүреміз. Көшпелі байланыс станциясын орнаттық. Бірінші кезекте өзіміздің көлігімізге сенімді болуымыз керек. Кейде тіпті ауыр жүк көліктерін сүйреген кездерімізде болды. Балықшылар мен аңшылар жиі тұрып қалатында. Еріктілер тобына тәулігіне 20-ға дейін өтініш түсетін көрінеді. Төтенше жағдайлар департаментімен де қоян қолтық араласа қызмет көрсеткен сәттері де болған. Там будет нас ждать вездеход. По снегу там проезжать бесполезно. Пока мы занимались расчисткой дорог. Біздер жол тазалап, адамдарды қауіпсіз орынға жеткізумен айналысып жүргенде, еріктілер тиісті азық-түлікті жол бойында қалғандарға таратып берді. Тек төтенше жағдайлар департаментінің өзі үлгере алмас еді. Себебі көлік тығыны бірнеше шақырымға созылған болатын. Қиын жағдайға тап болған жүргізушілер де өзгелерге қол ұшын беруге әрдайым дайын. Күндіз-түні байланыста. Бастысы жігіттердің қызметі тегін. Еріктілердің бас қосуына себепші болған кәсіпкер Асхат Тахауов оларға алғыс ретінде көлік құралын жөндеуге жеңілдіктер ғана ұсына алатындығын айтады. Мансұр Есқожин, Айнадин Молдабеков, Ақтөбе, хабар 24.